Сәлем достар, сіздермен миссис Мадина. Long time no see. Сіздермен көріспегелі өте көп уақыт болды. Мен жаңадан сабақтар желісін бастайын деп жатырмын. Ол мини диалогтарға толы, сонымен қатар сіздің сөздік қорыңызды көбейтуге арналған сабақтар желісі болады. Күнделікті өзіңіздің 10 немесе 20 минутыңызды ағылшын тіліне арнасаңыз, міндетті түрде көптеген сөздер жаттап, ағылшын тілінде сөйлеп үйренетін боласыздар. Ал дайын болсаңыздар, кеттік. My morning routine. Менің күнделікті таңым, яғни рутинам. Мысалы, күнделікті сіз азанда тұрасыз, тісіңізді жуасыз, таңғы асыңызды ішесіз, я? Соған байланысты фразаларды бүгін жаттайтын боламыз. Get up, тұру, ұйқыдан тұру. Get up. Мысалы, I usually get up at 7 o'clock. Мен әдетте сағат 7-де тұрамын. I usually get up at 7 o'clock. Stretch a body. Stretch a body. Керілу. Мысалы, when I get out of bed, I always stretch my body. Мен төсектен тұрғаннан кейін үнемі керілемін. Stretch a body. Stretch a body. Take a shower. Take a shower. Душқа түсу. Мысалы, I take a cold shower every morning. Мен күн сайын азанда салқын душқа түсемін. Take a shower. Take a shower. Brush your teeth. Brush your teeth. Тіс жуу. Brush your teeth. Мысалы, I never forget to brush my teeth. Мен ешқашан тіс жууды ұмытпаймын. Тіс жуу. Brush your teeth. Comb your hair. Comb your hair. Шаш тарау. Comb дегендегі би әрпі түсіп оқылады. Жарайды ма? Сонда comb your hair. Мысалы, she went to the mirror and combed her hair. Ол айнаға барып, шашын тарады. Comb your hair. Шаш тарау. Видеоның соңында осы сабақта алған біліміңізді жинақтау мақсатында кішігірім тест болады. Міндетті түрде содан өтіп, өз біліміңізді тексеріп көріңіз. Drink a glass of water. Drink a glass of water. Бір стакан су ішу. Мысалы, can I drink a glass of water? I am thirsty. I am thirsty. Мен бір стакан су ішсем болады ма? Мен шөлдеп тұрмын. Drink a glass of water. Бір стакан су ішу. Get some exercise. Get some exercise. Жаттығу жасау. Do you want to get some exercise? Сен жаттығу жасағың келеді ма? Get some exercise. Жаттығу жасау. Make coffee. Make coffee. Кофе жасау. Мысалы, do you know how to make coffee? Сен кофені қалай жасау керек екенін білесің ба? Негізі біз өзіміз 3 в 1 деген сияқты кофе іше береміз ғой. Бірақ кофенің негізі жасалуының өзі целый ритуал. Көбісі оны қайнатып, өзі бір Турцияда өте күшті жасап жатады. Сол үшін make coffee, кофе жасау. Have breakfast. Have breakfast. Таңғы ас ішу. What time do you usually have breakfast? Сен әдетте таңғы асты қашан ішесің? Яғни қай уақытта ішесің? Have breakfast
Таңғы ас ішу. Have breakfast. Get dressed. Get dressed. Киіну. It's time to get dressed. Киінетін уақыт болды. Get dressed. Киіну. Ал тестке дайынсыз ба? Ең бірінші сөз таңғы ас ішу. Have breakfast. Екінші киіну. Get dressed. Душқа түсу. Take a shower. Кофе жасау. Make coffee. Жаттығу жасау. Get some exercise. Ал енді сіздерге тапсырма. Осы 5 сөзді міндетті түрде комментарийге жазып шығыңыз. Ал егер бұл сөздер сіздің есіңізде қалмаса, онда тағы да бір рет видеоны қарап шығуға кеңес беремін. Бұл фразалардың барлығы күнделікті өмірде қолданылады және сіздерге керек болады. Ал видео ұнаса және сіздерге 1% хотя бы пайдалы болса, міндетті түрде лайк басып, астына өз пікіріңізді жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған миссис Мадина. Goodbye!